Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, қал жағдайларыңыз қалай? Бүгін мен сіздердің химик ағайларыңыз химияның алғашқы ұғымдары тақырыбының есеп жаттығуларын талдайтын боламын. Ендеше кеттік. Так, тарау бізде химия пәні алғашқы химиялық ұғымдар болатын. Мен сіздерге есептердің толықты жауабымен, шығару жолымен түсіндіріп кете беремін. Сіздер қажет кезде пауза жасап, есептің шығару жолын толықтай басынан аяғына дейін түгел жазып отырасыздар. Ендеше, алғашқы сұрағымыз былай екен. Күрделі зат дейді. Біз білеміз, өткен сабағымызда күрделі зат пен жай заттың басты айырмашылығы, жай зат тек бір ғана элементтен тұрады, атом күйінде болуы мүмкін, немесе молекула күйінде болуы мүмкін. Ал күрделі затымыз ең кем дегенде екі элементтен құралып, белгілі бір химиялық формуланы құрау керек. Сонда дұрыс жауабымыз болады В нұсқасы. Мыстың эквивалентті гидроксиді. Екінші сұрағымыз соның керісіншесі. Бұл жерде жай затты сұрап жатыр екен. Ответіміз болады А нұсқасы. Өйткені тек оттек қана. Қалғанның барлығы кемінде екі элементтен құралған химиялық формула. Келесі үшінші сұрағымыз бізде қоспаны табыңыз деп тұр. Қоспа бізде болады бұл жерде тұзды су. Қоспа дегеніміз кемінде екі түрлі заттың молекуласынан құралған зат. Қоспа деп айтылады. Арқарай кеттік. Төртінші сұрағымыз С2H6 этанның жану реакциясындағы көмір қышқыл газының алдында қойылатын коэффициент нешеге тең дейді. Оның үшін біз бірінші кезекте жану реакция теңдеуін жазып алуымыз керек. С2H6 жанған кезде білесіздер, кез келген органикалық қосылыс бірдей өнім түседі, яғни ол бізде көмір қышқыл газы және су түзіледі. Теңестірудің өте оңай жолы, егер жанып жатқан көмірсутегіңіз алкан болып, көміртек саны жұп болатын болса, оны екі еселейміз, міндетті түрде алтына екі қоямыз. Сонда көміртек санымыз бұл жерде атом санын есептеген кезде элементтің индекс саны коэффициент санына көбейтіледі. 2-ні 2 көбейтсеңіз 4. Демек, мына беттегі көміртек санымыз да 4-теу болу керек. Сутек санын есептейміз. Сутегіміз индексінде 6 тұр, алдында коэффициент саны 2. 6-ны 2 көбейтетін болсам, ол жерде 12 сутек болады. Мына бетте де 12 сутек болу үшін алдына 6 қоямыз. Сонда 2 көбейтілген 6, бұл жақта да 12 шықты. Айта кететін бір нәрсе, формуланың алдына қойылған коэффициент саны формуладағы барлық элементке бірдей тиесілі. Осы нәрсені ұмытпаңыздар. Ал элементтің индексіндегі сан, ол тек сол элементтің өзіне тікелей ғана тиесілі. Так, сутегіміз теңестірдік, көміртек теңестірдік, енді оттекке келдік. 2-ні 4-ке көбейтетін болсам, мына жерде 8 атом оттек болады. Мына беттегі оттекті есептейтін болсам, оттектің астында жазылмаған 1 деген сан бар. Оны 1-ді 6-ға көбейтетін болсам, мына жерде 6 дана оттек шығады. 8-ге 6 қоссам, болады 14. Демек, 14 дана оттек болу керек екен лексаға дейінде. 14 болу үшін алдына 7 қойым. Сонда 7 көбейтілген 2, 14 шығады. Болды. Реакциямыз жалпы теңесті. Енді менден сұрап жатқан нәрсе, көмір қышқыл газының алдына қойылған коэффициент қанша дейді. Ал көмір қышқыл газының формуласы бұл жерде СО2. Ал оның алдына теңесу үшін неше қойдық? 4 қойдық. Демек жауабымыз болады екен бұл жерде С нұсқасы 4 міні. Ары қарай кеттік. 5-ші сұрақ. Мына реакция теңдеуіндегі барлық коэффициенттер қосындысы нешеге тең дейді. Ол үшін мен астына бөлек реакция теңдеуін қайтадан жазып алайын. Өзіме удобно болу үшін H2S плюс O2 теңеседі S плюс H2O. Теңестіру үшін бірінші кезекте басқа түсті таңдап алайын. Нақты қойған сандарым ерекшеленіп тұру үшін. Мына жерге 2 қоямын. Сонда сутек санам 4-теу болды. Мына жақта да сутек 4-теу болу үшін судың алдына 2 қоямын. Енді оттекке қараймыз. Мына бетте оттегіміз 2-теу, мына бетте реакцияға дейінде оттек 2-теу. Күкірт саны мына жерде 4-теу, 2-теу. Мына бетте де күкірт 2-теу болу үшін алдына 2 қоямыз. Бұл сомен реакция теңесті. Менің сұрап жатқан нәрсе теңдеудегі барлық коэффициенттер қосындысы дейді. Демек барлық коэффициенттер қосындысы десе, әрбір элементтің алдына тұрған коэффициент сандарын қосып шығамын. Оттектің алдында жазылмаған 1 бар, сол себепті 1-ді жазамыз. Плюс мына күкірттің алдындағы 2, плюс судың алдындағы 2. Бәрін қоссам 2, 4, 6, 1-ді қоссам 7. Ответ бізде Д нұсқасы болады. Түсінікті ма?
Әрбір есепті егер шығармаған болсаңыз, мен түсіндіріп болғаннан кейін осындай моменттерде пауза жасайсыз да міндетті түрде дәптеріңізге жазып отырыңыз. Алтыншы сұрақ. Заттың құрамы мен қасиетін сақтайтын ең кіші бөлшегі ол бізде молекула. Дәл осылай сұрақты керісінше айналдыруға келіңкін. Заттың құрамы мен заттың химиялық жолымен бөлінбейтін ең кіші бөлшегі десе, ол кезде атомды белгілейсіз, есіңізде болсын. Осы екеуі көбінесе келеді. Сосын мына нәрсе келеді. Оң зарядты ион десе катион дейсіз, теріс зарядты ион десе анион деп айтасыз. Осындай сұрақтар да келіп жатады бізде тестте. Келесі, жетінші сұрақ. Жетінші есеп. Точнее, бұл жерде мен үлкейтіп қояйын, чтобы сіздерге жақсырақ түсінікті болу үшін. Формуласы былай болады. Шартын бірінші оқып берейін сіздерге. Массасы 128 грамм күкірттің зат мөлшері дейді. Ол үшін бізге мынандай формула қажет болады. N тең масса бөлінген молекулалық массаға. Бұл жердегі массамыз бізде есептің шартында дайын тұр, ол 128 граммға. Үлкен M ол да дайын тұр, ол бізде күкірттің периодтық кестедегі атомдық массасы 32 грамм бөлінген моль. Алып кеп мына формуланың орнына дайын формуланың орнына қой жере салам, бітті. Сонда M деп отқанымыз ол бізде 128 грамм екен, ал астына жазған үлкен M-іміз күкірттің атомдық массасы 32 грамм бөлінген моль екен. Сонда қысқартатын болса, грамм мен грамм қысқарып кетеді, 128 мен 32 қысқарады, сонда қалады ровно 4 моль. 4 мольміз міне бізде А нұсқасында тұр екен. Есептің шығару жолы түсінікті болса, лайк басып, комментарий жазып, 4 досыңызбен бөлісіп қойыңыз. Әрі қарай жалғастырамыз. 8-ші есеп. Тура жаңағы формула, дәл сол формула екен. N тең массаны молекулалық массаға бөлеміз. Тең. Кішкентай бізде ол 18-де 9-ға тең. Астына азот қышқылының молекулалық массасын есептейміз. Үлкен M HNO3. Сутектің атомдық массасы 1. Қосылған азоттың атомдық массасы 14. Қосылған оттектің атомдық массасы 16. Индексінде 3 тұрғандықтан 16-ны 3-ке көбейтеміз. Барлығын қосып шықсаңыздар, химиядан көп есеп шығаратын оқушыларымыз уже көбінесе көп кездесетін осындай молекулалық массалардың жаттап алған. Ол бізде 63-ке тең болады. Астына 63 деп жазамыз. Сонда 18-де 9-ды 63-ке бөлсек, ол бізде неше болады? Сіздер де алдарыңызға калькулятор қойып, тез тез есептеп осылай жауабын шығарып отырсаңыздар болады. 18-де 9 бөлінген 63-ке. Шығады екен 0,3. Жауабымыз 0,3 сан нұсқасы болады екен. Әрі қарай кеттік. Келесі 9-шы сұрақ. Құм мен суды айыру тәсілі дейді. Ол бізде болады сүзу. Сүзуді немесе басқаша тағы фильтр қолдану деп те айтады. Фильтр қолдану немесе сүзу деп айтамыз. Келесі 10-шы сұрақ. Элементтердің берілген сутектік қосылыстарының мынандай 4 форма берілген тұрақтылығының ең үлкенінің малярлық массасы дейді. Ең үлкенінің десе, көбінесе оқушыларымыз шатастырып H2 теллурды алып қояды, өйткені оның MR-ын есептесеңіз ол 130 шығады. Бірақ бізге мына жерде тұрақтылығының деген сөзді айтып жатыр. Сол себепті мына төртеуінің ішіндегі салыстырмалы түрде ең тұрақтысы ол су болады, есіңізде болсын. Ал судың молекулалық массасын есептесеңіз, ол біз сізде 18 грамм моль шығады. Енді тұрақтылығы деген сөзді сізге былай түсіндірейін. Мысалы, спирт құйылған ыдыстың крышкасы ашық қалса, белгілі бір уақыт өте келе спиртіңіз ішінде таусылып қалады. Неге? Өйткені ол испарение болып буға ұшып кетеді. Бу болып ұшып кетеді. Немесе бензинді айтайық. Бензин құйылған канистрдің крышкасы ашық қалатын болса, белгілі бір уақыттан кейін бензиніміз таусылып қалады, немесе азайып қалады. Ол да жаңағы спирт сияқты ауада өздігінен ұшып кетеді, испарение болады. Вот сол себепті оларды тұрақты емес деп айтамыз. А су ондай қасиет, ондай құбылысқа ұшырамайды. Сол себепті оны тұрақты деп айтамыз. 18 грамм моль болады. 11-ші сұрақ. Құрамындағы күкірттің массалық үлесі 64% болатын алюминий сульфидіндегі алюминий массасы. Оны қалай шығарамыз? Бірінші кезекте мынандай түсіндірік дейін, мына нәрсені сізге белгілі бір қосылыс берілген. Дәл осы қосылыстың
64% күкіртке тиесілі деп тұр. Егер мынаны тең ортасына бөлетін болсам, ол 60% болады, 50% болады. Егер кішкене былай бөлінетін болса, ол 64% деп айтайықшы. 64% құрамында күкірт бар. Значит, мынау жалпы алатын болсақ, ол 100% ғой, дұрыс па? Мына бөлігі біз алмаған бөлігінде қосып алатын болсақ, ол общий 100% болады. Демек енді мына қалған бөлігін табу үшін 100%-дан 64%-ды алып тастай салам. Бұны ол қалған бөлігі 36% болады. Демек, қалған 36%-ы айтылмаған екінші элементіміз алюминийге тиесілі. Бізге енді айтылған қосылыстың формуласын жазып алайық. Алюминий сульфиді дейді. Алюминий сульфидінің формуласы алюминий 2S3. Маған осының MR-ін есептеу керек. Атомдық массасын. Алюминий атомдық массасы 27. Индексінде 2 тұр, демек 27-ні 2-ке көбейтемін. Қосу күкірттің атомдық массасы 32, индексінде 3 тұр, сол себепті оны 3-ке көбейтемін. Есептейтін болсам, 27-ні 2-ке көбейтсем 54, қосылған 32-ні 3-ке көбейтсем 96. Екеуін қосып жүрсем 150 шығады. Енді маған айтып жатыр, осы 150 грамм молекулалық массасы 150 грамм болған алюминий сульфидінің құрамындағы алюминийдің массасы неше деп тұр. Значит, 150 граммды 100% деп алам. Және маған енді алюминийді кім сұрап жатыр, ал алюминийдің массасын табу үшін менде пайыз бар. Оны жаңа өзіміз есептеп тауып алдық, 36%. Екістен 36%. Және осы жерде бір оқушыларымызға айта кететін нәрсе, пропорция жасаған кезде мынандай бір дөрекі қателікті жібермеңіз. Проценттің астына процент, яғни пайыздың астына пайыз жазылады, массаның астына масса жазылады. Процент пропорцияны керісінше массаның астына пайызды жазып қойып, кейбір оқушыларымыз есебін шығара алмай жатады. Осындай қателік сіздерде кетпесін. 36 көбейтілген 150 бөлінген 100 шығады екен 54 грамм. Есеп түсінікті болса, ары қарай кеттік. Келесі есебіміз 12-ші есеп. Нәтижесінде 0,1 моль фосфордың 5 валентті оксидін алу үшін қажет фосфордың массасы дейді. Демек, рексетингде олай болады. Фосфор қосылған оттек нәтижеде. Есіңізде болсын, фосфор тікелей оттекпен қосылған кезде 5 валентті оксид түзіледі. Фосфор 2O5. Теңестіру үшін мына оттектің индексіне тұрған тақсан 5-ті жұпқа айналдыру керек. Ол үшін алдына 2 қой жүрем. Фосфорымыз сонда 4-теу болады. Мына жақтағы фосфордың алдына 4 қояды. Оттегіміз мына бетте 10 дана болды. Мына жақта да 10 штук оттек болу үшін алдына коэффициент ретінде 5 қоямыз. Сонымен реакциямыз теңесті. Енді есептің шартына ораламыз. Бізде не деп айтып жатыр? Нәтижеде дейді 0,1 моль фосфор 5 оксидін алу керек. Значит, мына алынған фосфордың 5 валентті оксидінің зат мөлшері 0,1 мольға тең екен. Ал мына қағида рас и навсегда, есіңізде сақтап қалыңыз. Қандай да бір форманың үстіне моль жазылған кезде алдында тұрған коэффициент саны астына зат мөлшері болып түседі. Значит, 2 болып тұр ма, астына 2 болып түседі. 2-нің орнында 5 болса 5 жазылады, 7 болса 7 жазылады, 100 болса 100 жазылады. Коэффициент саны астына зат мөлшері болып түсетіндігін есіңізде сақтап алыңыз. Менен табу қажет екен фосфордың массасы. Мына реакция қатысып жатқан фосфор неше грамм дейді? Үстіне x грамм, астына молекула массасы фосфордікі 31, 31-ді 4-ке көбейтсем 124 болады. Ары қарай жайғана пропорция. 124 деген санды алып 0,1-ге көбейтемін, шыққан санды 2-ге бөле саламын. Сол кезде неше шығады? Калькулятормен есептей салайық. 124 көбейтілген 0,1 бөлеміз 2-ге шығады екен. X тең 6,2. Ол бізде мына сан нұсқасында тұр. Есеп түсінікті деп ойлаймын. Химияның ең қарапайым оңай есептерінің бірі. Келесі 13-ші есеп. 13-ші есеп. Бізде есептің шарты былай екен. 4 грамм натрий гидроксиді тұз қышқылымен әсер еткенде түзілген тұздың зат мөлшері нешеге, моль саны неше дейді. Есептің шарты түсінікті. Так, натрий гидроксиді берілген екен. Натрий OH тұз қышқылымен әрекеттесті дейді, яғни ол H хлор. Екеуі бір-біріне қосқан кезімізде кейбір оқушыларымыз жақсы біледі бұны. Бүгінде сабақта да өте жақсы қатысты оқушыларымыз. Сразу тікелей тауып алды сұрақты айтқаннан бастап.
сілті мен қышқыл әрекеттесіп, нәтижеде натрий хлор тұз және H2O су. Тұз бен су түзіле жүретін реакциялар қандай реакция деп аталады? Деген кезде жауап өте дұрыс болды. Бейтараптану немесе екінші атауы бар нейтралдану реакциясы деп аталады екен. Реакциямыз теңесіп тұр. Айтылған масаларды кеп тікелей орнына қоямыз. Бізде не берілген екен? 4 грамм натрий гидроксид дейді. Мәжеге 4 грамм дейміз. Астына молекула массасы натрий гидроксидінікі 40 болады. Түзілген тұздың зат мөлшері дейді. Тұзымыз мүні тұр. Натрий хлоридінің үстіне X мол. Астына алдында тұрған коэффициентіміз жазылмаған. Дайшы ол жерде 1 бар деген сөз. Астына 1 мол жазамыз. Ары қарай пропорция. Немесе үтір жылжыта саламыз деп айтамыз. Оқушылар жақсы біледі. 40. Мына 0-ден кейінгі үтір алдына бір сан жылжыды и 4 болып қалды. Сонда аяқтағымыз 1-іміз бір үтір алдына жылжитын болса, ол 0.1 болады. Ответ мына В жауабында тұр. Келесі. 14-ші есеп. 32 грамм метан жанған кезде түзілген көмір қышқыл газының қалыпты жағдайдағы көлемі дейді. Так, метанның формуласы CH4. Жанған кезде деген сөз ол оттек қосылу. Нәтижеде көмір қышқыл газы және су түзіледі. Реакцияны теңестіруіміз қажет. Теңестіру үшін көміртек санымыз тақ болып тұр. Демек, ештеңе қоймаймыз алдына. Сол күйінше қалады. Мына жақта көміртек біреу, мына жерде де көміртек біреу бойынша қалады. А сутек санымыз мына жерде 4-еу. Суда уже 2 сутегіміз бар. 4-еу болу үшін алдына 2 қоям. Екі жақтағы сутек сандарымыз теңесті. Енді кезек оттекте. Мына жерде 2 оттек, суда да оттек. 2 оттек қоссам жалпы 4-еу. Мына жақта 4-еу болу үшін алдына 2 қоямыз. Бітті. Сонымен реакция теңесті. Енді есептің шартына ораламыз. 32 грамм метан дейді. Мына реакцияға қатысып жатқан метанның массасы бар. 32 грамм. Ал грамм жазылған кезде астына сол заттың молекулалық массасы MR-ін есептейміз. Метанның атомдық массасы 16. Түзілген көмір қышқыл газының қалыпты жағдайдағы көлемі дейді. X литр. Жауабымыз литрді бөлгендіктен. Литр болған кезде әрқашан қалыпты жағдай қолданады. Ал қалыпты жағдайымыз 22-де 4-ке тең. Астына 22-де 4 дейміз. Алдында ешқандай цифра жоқ, значит 22-де 4-тің өзі жазыла береді. Алдында қандай да бір сан болып қалса, онда сол сан 22-де 4-ке көбейтіледі. Мысалы 2 болып қалса, 22-де 4-те 2 көбейтіп 44-те 8 деп жазамыз. Немесе 3 болып қалса 67-де 2 деп көбейтіп осылай жазамыз. Қазір ешқандай сан жоқ, демек өзі ғана жазылады. X литр табу үшін 22-де 4 көбейтілген 32 бөлінген 16-ға. Неше шығады екен есептейік қан? 22-де 4 көбейтілген 32 бөлу 16. 44.8 жауымыз данұсқасы болады екен. Келесі 15-ші есеп. 3 мол литий азотпен әрекеттескенде түзілген литий нитридінің зат мөлшері нешеге тең дейді? Литий азотпен әрекеттесіп жатыр. Нәтижесінде литий 3N түзілген екен. Бұл жерде азотымыз тақ сан болып тұр, яғни мына жақта азот 2 ғой. Ал реакциядан кейін азот 1 ақ. Екі жақта да азоттың саны тең болуы үшін оң жақтағы азоттың санын теңестіруден бастайды екенбіз реакцияны. Литий мына жерде қазір 6 болып кетті. Мынаның алдына 6 қоямыз. Енді есептің шартында бізде 3 мол литий бар екен. Мына жерге 3 мол дейміз. Алдында тұрған коэффициент санымыз 6, сол себепті астына 6 мол жазылады. Менен литий нитридінің зат мөлшерін тауып жатыр. Сұрап жатыр. Демек, мына жерге X мол. Алдында тұрған санның коэффициенті 2 болғандықтан астына 2 мол түседі. Және 6-ның жартысы, тең жартысы 3. Мынандай массалық қатынас бойынша тауып кетсеңіз болады. Асты 6, үсті 3, яғни 2 есе аз. Ал мына жақта 2, үсті белгісіз. Сонда 2-нің тең жартысы ол бізде 1. Немесе сол өздеріңіз жаттап үйренген әдіспен пропорция арқылы тапсаңыз да болады. 2-ні көбейтесіз 3-ке, бөлесіз 6-ға, бәрі бір сол 1 мол шығады. Жауабымыз міне В нұсқасында тұр. Келесі 16-шы сұрақ есеп. Нәтижесінде 6 мол сутегі түзілу үшін тұз қышқылымен әрекеттесетін мырыштың массасын табыңыз дейді. Так. Мырыш қосылған тұз қышқылы екеуін қосқан кезімізде мырыш
хлориді және сутек газы бөлінеді. Реакцияны теңестіру үшін мырыш хлорин тұз қышқылының алдына 2 қоя жазылсам болды. Сонымен реакция теңеседі екен. 6 моль сутегі түзілу үшін дейді. Сутектің үстіне 6 моль жазамыз. Үстіне моль болып тұр. Демек астында коэффициент саны 1. Астында 1 моль жазылады. Менен сұрап жатқан нәрсе, мырыштың массасы нешеге тең дейді? Демек, мына жерге x грамм, астына 65 дейміз. Демек, жай ғана пропорция x тең 65 көбейтілген 6 бөлу 1. 65-ті көбейтіп жібере саламыз 6-ға, шығады 390. Бітті есеп, сонымен дайын. Вуаля. Келесі. 17-ші сұрақ. Теңдеудегі барлық коэффициенттер қосындысы дейді. Барлық коэффициенттер қосындысы, значит, теңестіріп алайық оны бірінші. Калий хлор OH. Мына тұздың аты Бертолли тұзы деп айтылады. Лабораторияда одан оттекті алады. Мына оттек алып тұр. Калий хлор және оттек газы түзілді. Теңестірудің ең оңай жолы 223 деген крутой цифра жаттап алыңдар. Көп келеді. Оттекті алған кезде деп айтатын болса, басқа есепте өте көп келетін реакциялардың бірі. Бізге коэффициенттер қосындысы нешеге деп тұр? 2 плюс 2 плюс 3 қоссақ 7. Ответ бізде міне Е нұсқасы болады екен. Арқыра кеттік. 18-ші есеп. Есептің шарты былай. 49 грамм натрий гидроксиді 49 грамм күкірт қышқылымен әрекеттескенде H2SO4-пен әрекеттескен кезде нәтижеде натрий сульфаты және су түзіледі. Тура жаңағы бейтараптан реакция. Өйткені қышқылымен негізі әрекеттесіп тұз бен су түзіліп жатыр. Реакцияны теңестіруіміз керек. Мына жақта натрий саны 2, ал реакцияға дейін натрий 1 ақ. Мына жақта да 2 натрий болу үшін алдына 2 қойдық. Сутек санымыз мына жерде 2, мына жақта 2, қоссам жалпы 4. Реакция келді. 4-ке болу үшін кешірім сұраймын. Судың алдына 2 қоямыз, бітті. Сонымен реакция теңеседі. Енді шартына ораламыз. Бізде шартына не деп жатыр? Бізде 49 грамм натрий гидроксид дейді. Астында натрий гидроксидін мөлшерін есептейтін болсақ, 40 коэффициент санын 2, 42-ге көшірсем 80. Мына бетте де дәл солай 49 грамм күкірт қышқылы астында мөлшерін есептесем ол 98. Менен сұрап жатыр, түзілген натрий сульфатының массасы дейді. Мына жерге x грамм астында мөлшері 142 ме еді, қателеспесем. 23 2 көшірсем 46 қосу 32 қосу 64. Иә, 142 екен. Ары қарай пропорция. Есептің қай бірімен шығатындығын нақты көз жеткізу үшін үстіндегі массасын астындағы мөлшеріне бөліп көремін. Қай бірінде аздау сан шықса, есеп сол бойынша шығады. Оны былайша да көріп айта салуға болады. Өйткені 40-ты 80-ге бөлсеңіз аз сан шыға ма, әлде 49-ды дегенім. 49-ды 80-ге бөлсеңіз аз сан шыға ма, әлде 49-ды 98-ге бөлсеңіз аз сан шыға ма? Ол көріну вақтор дайын, өйткен күкірт қышқылындағы сан үлкен, соған бөлсеңіз аздау сан шығады. Демек пропорция, x-тен 142-ні көбейтесіз 49-ға, бөлесіз 98-ге. Есеп осы күкірт қышқыл бойынша есептелінеді. Көбейтеміз 49-ға, бөлеміз 98-ге. 71. Жауабы 71 грамм болады екен. Келесі 19-ші есеп. Шығарылу жолы былай. Жаңа бұл есепті біз кездестірдік, бірақ чуть-чуть басқаша болды. Мына формуламыз бар еді, N тең масса бөлінген молекул массаға. Бізде дайын масса берілген еді және бір формуланың элементтің аты айтылған еді, немесе формуласы берілген еді. Берілген шартында тұрған массаны мөлшеріне бөліп жібере салдық, моль таптық. Ал бұл жерде енді керісінше, мына жаңағы тапқан мольіміз белгілі, заттың формуласы белгілі, M-ді сұрап жатыр. Мына M нешеге тең дейді? Ол үшін жай ғана мына жаңағы формуланы түрлендіреміз. Пропорция арқылы өзгертеміз. Сонда M-ді табу үшін мына астында тұрған M мына жаққа N-ге бөлімінде тұрғандықтан ауысып өткен кезде теңнің сол жағына көбейту болып кетеді. Мына N көбейтілген M деген форма келіп шығады. Міне, дайын. Енді әкеп тек қана орнына қойып есептеу қалды. Болды. M тең N-іміз бізде дайын тұр. 2,5 көбейтеміз үлкен M алюминий хлориді. Алюминий хлор 3. Мөлшерін есептейтін болсақ, ол 133,5 болады.
333.5 көбейтеміз 2.5 сол кезде 333.75 шығады екен. 333.75 ответіміз болады екен мені F нұсқасы. Есеп түсінікті ма? Шығару жолы. Негізі қатты қиын есептер емес. Химияның алғашқы ұғымдары болғандықтан химияның прямо ана А деңгейіндегі есептер өте қарапайым оңай есептер. Сіздерден есіне отқаныма кешірім сұраймын, өйткені мен қазір мына записті түнде түсіріп жатырмын. Түнгі сағат 11:30 болыпты, күнмен сабақта болып, енді қолым істеп жатыр запис жасауға. Солай. Келесі. 20-шы сұрақ екен. Қос суперфосфаттың құрамын формуласындағы индекстер қосындысын тап дейді. Так, шығару жолы былай болады. Әрбір индекстегі элементтердің сандарын қосып шығамыз. Мына фосфордың индексіне жазылмаған бірді бар деп есептеңіздер. Сонда 2, бірінші ішін есептеп жатырмын. 2 қосылған фосфордың индексіндегі 1 қосылған оттектің индексіне тұрған 4. Мынаны қоссам неше шығады? 4-ке 1 қоссам 5, 5-те 2-ке қоссам 7. Мен жақшаның сыртында мына жерде 2 тұр. Сол себепті ол 2-ге көбейтіледі. Сонда 7-ні 2-ге көбейтсем 14 болады. Және кальцийдің индексіне жазылмаған 1 бар. 14-ке сол жаңағы сыртында тұрған 1-ді қосып жіберсем 15 болады. Ответ В нұсқасы. Түсіндір алдың ба? Келесі 21-ші сұрақ. 10.8 грамм алюминий 22.4 грамм күкіртпен әрекеттескенде түзілген алюминий сульфидінің зат мөлшері дейді. Алюминий қосылған күкірт екен қоссақ алюминий 2S3 түзіледі. Реакцияны теңестіру үшін алюминий саны 2, мына беттегі алюминий алдына 2 қоямыз, күкіртіміз 3, күкірттің алдына 3 қоямыз, бітті. Сонымен реакция теңесті. Енді шартында бізге алюминийді 10.8 грамм деп айтты. Күкіртті 22.4 грамм деп айтты. Астына атомдық массаларын есептеп жүрейік. Алюминий 27, 2 көбейтсем 54. Күкірт 32, оны көбейтсем 3-ке 96. Алюминий сульфидінің зат мөлшері, демек мынаның X молін тап дейді. Моль болған кезде жаңа алдында тұрған коэффициенті неше, соны астына моль болып түседі. Дәл жаңағындай 2 болып қалды, значит, қайбірі аздау сол бойынша есеп шығарылады. 10.8-ді бөл жереміз 54-ке шығады 0.2. Ал 22.4-ті бөл жереміз 96-ға ол 0.123333 болып кете береді. Енді нақты қайбірі аздау екендігін көз жеткізу үшін 2-ден кейін 0 қойып жібере саламыз. Сонда мынау 0.120, ал мынау 0.123 азы алюминий. Демек есеп алюминий бойынша шығарылады. Сонда x тең 1 көбейтілген 10.8 бөлінген 54 шығады 0.2. Ол бізде міне V нұсқасында тұр. Келесі 22-ші сұрақ. 4 моль барий гидроксиді. 4 моль барий гидроксиді азот қышқылымен әрекеттескенде дейді. HNO3. Осымен 3-ші немесе 4-ші реакция теңдеуі бейтараптану реакциясына байланысты келіп жатыр. Нәтижеде барий нитраты түзіледі. Барий NO3 2 еселенген плюс H2O. Реакцияны теңестіру қажет, өйткені реакциядан кейінгі нитрат санымыз 2, реакцияға дейін 1 ғана. Мына жерге 2 қоямыз. Сутегіміз 2, мынаяқта да 2, сутек жалпы 4 болды. Мынаяқта да сутек 4 болу үшін судың алдына 2 қоямыз. Бітті, сонымен реакция теңеседі. 4 моль барий гидроксид дейді. Демек мына жерге 4 моль. Алдында тұрған коэффициенті 1 болғандықтан астына 1 моль деп түсіреміз. 3 моль азот қышқылымен, мына жерге 3 моль. Алдында коэффициент саны 2, демек астына 2 моль түседі. Түзілген барий нитратының зат мөлшерін тап дейді. Мынанікі неше дейді? X моль. Алдында коэффициент жоқ, значит астына 1 моль. Қай бір аздау? Соны есептейміз. 4-ті 1-ге бөлсеңіз 4 бүтін, 3-ті 2-ге бөлсеңіз 1.5. Демек азы азот қышқылы, азот қышқылымен есептелінеді. 1-ді көбейтеміз 3-ке, бөлеміз 2-ге. Мына пропорция болай болып тұр. 3-ті 1 көбейтеді 3-ке, 3 бөлінді 2-ге. Сол кезде 1.5 шығады ответіміз А нұсқасы.
Келесі 23-ші сұрақ. 13 грамм мырыш 24,5 грамм күкірт қышқылымен әрекеттескенде түзілген сутегінің қалыпты жағдайдағы көлемі дейді. Так, мырыш әрекеттесіпті күкірт қышқылымен. H2S4-пен. Сонда мырыш SO4 және H2 сутек газы бөлініп шығып кетеді. Теңестірудің қажеті жоқ, өйткені реакцияның сөзі дайын теңестір. Бізге не берілді есептің шартында? 13 грамм мырыш дейді. Мынаның массасы 13 грамм. Астына эмері, атомдық массасы 65. 24,5 грамм күкірт қышқылы. Эмері 98. Әрекеттескен түзілген сутегінің қалыпты жағдайда көлемі дейді. Так, X жауабымыз литрде тұрғандықтан литр. Қажы болса астына міндетті түрде астына 22,4 дейміз. Қай бірі аз, есеп сол бойынша шығар. 13-ті бөлеміз 65-ке 0,2. 24-те 5-ті бөлеміз 98-ге шығады. 0,25. Көрдіңіз бе? Бір-біріне өте өте жақын санды. Мына жерге нақты білу үшін 0 қойып жүрміз. 0,20, 0,25 азы мырыш, демек есеп мырыш бойынша шығарылады. Пропорция x тең 22-де 4 көбейтілген 13 бөлінген 65. Неше шығады? 22-де 4 көбейтеміз 13 бөлеміз 65-ке. 4-те 48 бар екен ондай жауап емес. Міне, дан нұсқасында тұр. Предпоследний есепке келдік. 24-ші. 28 грамм темір 32 грамм күкіртпен әрекеттескенде қосып қыздырғанда түзілген темір сульфидінің массасын тап дейді. Темір қосылған күкірт ол кезде феррум S түзіледі. Теңестірудің қажеті жоқ. Менің оқушыларымның ең сүйікті жақсы көретін реакция теңдеулерінің бірі болса, өйткені дым сан жазылмайды, байқасаңыз. Не коэффициент жоқ, не индекс жоқ. Рахат. Екеуін бір-біріне қос жібере салдым, бітті. Дайын нәрсе түзілді. 28 грамм темір дейді. Үстіне 28 грамм. Астына темірдің атомдық массасы 56. Күкірттің үстіне 32. Астына да 32. Өзіне өзі сәйкес келіп тұр. Қызығанда темір сульфидінің массасы дейді X граммда жауап екен. Астына эмерін есептесеңіз 88 шығады. 32-ні 32-ке бөлсеңіз 1 бүтін шығады. Ал 28-ді 56-ға бөлсеңіз 0,05 шығады. Азы қайсысы? Әрине темір. Демек, есеп темір бойынша есептелінеді. Бұлай логикалық әдіспен тапсаңыз болады. Есепен темір бен екендігін нақты көз жеткізгендіктен қатынасына қараймыз. 56 тең жартысы 28. Значит, 88 оның да қатынасы бойынша қарайтын болсақ, тең жартысы 44 болады. Міне, легендарный біздің ыс жауабымыз екен. Және соңғы есебіміз 7 грамм темір күкіртпен әрекеттескенде түзілген темір 2 сульфидінің массасы граммен дейді. Тағы да сол реакция. Темір қосылған күкірт, екен қостық. Нәтижеде феррум S түзілді. Теңестірудің қажеті жоқ, дайын теңестір. 7 грамм темір астына 56 атомдық массасы. Темір 2 сульфидінің массасы дейді. Яғни X грамм астына эмері 88-ге. Пропорция 88 көбейтілген 7 бөлінген 56. Мына екеуі қысқарады. 56 мен 8 қысқартам. Екеуі де 8-ге қысқарады. 88-ді 8-ге қысқартсам 11. 56-ны 8-ге қысқартсам 7. 7 мен 7 қысқарып кетті. Қалып қойды 11-дің өзі мына В жауабы. Сонымен сабақ кезінде орындап бастаған алғашқы 25 сұрағымызды толықтай орындап біттік. Ішінен түсінбеген сұрақтарыңыз болса, видеоны пауза жасап қайталап көру мүмкіншіліктеріңіз бар. Егер одан да түсінбесеңіздер, комментарий бөліміне өтіп, маған сұрақ қойып жазып қалдырсаңыздар болады. Мен оқып, міндетті түрде сіздерге жауап беретін боламын. Ал ендеше аман сау болыңыздар. Барлығыңызды сабақта жақсы көңіл күймен күтемін. Аман сау болыңыздар.